екі дос ертеде ел арасында жаугершілік жиі болған кезде қазақтың екі жауынгері төс қағысып дос болады бірде әскерлер бір өзеннің бойына шатыр тігіп дамылдайды сонда тұтқиылдан жаудың қаптаған қалын тобы шабуыл жасайды тонаған мал мүліктерін тиеп кетеді қолға түскен қазақ жасағын айдап әкетеді әлгі екі достың біреуі жау қолына түседі досының қолға түскенін естіген екінші батыр күздің қара суығын елеместен өзенді малтып өтіп жау жатқан жағаға келеді антылаған жау әскерлері оны тарпа бас салады жауынгер қол басыларына алып баруын өтінеді алып барған соң ол жаудың қолбасына мен қолдарыңа түскен бір жауынгерге құн төлеп сатып алуға келдім менің оған айырбасқа берер мал мүлкім жоқ Бірақ нәрсе беремін. Ол өзімнің өмірім. Досымды босатсаңдар ол үшін өзімнің өмірімді қияр едім деді қолбасы ойланып отырып оны сынамақ болады жәрі айт, мен сені қыршыныңнан қимай қояйын маған солу өміріңнің бір бөлшегін ғана берсең болды деп сұрайды досын құтқаруға келген жігіт маған сенің көздерің керек дейді қолбасы. Ол да болсын, көзімді алда, досымды босат дейді жігіт ол бұл сыннан тоқтаусыз өтеді әлгі жауынгер тұтқыннан босаған досының иығына қолын артып зағып күйі қуана күлімдеп келе жатады мұны көрген жаудың қолбасшысы мұндай ерлері бар халықты тұтқиылдан келіп қапыда бас салған жағдайда болмаса бетпе бет ұрыста жену өте қиынға соғар деп түйеді сөйтіп өзінің әскерлеріне шегінуге бұйрық берген екен